Сәлеметсіздер ме, Сарайшық тыңдармандары? Біз Сарайшық орта ғасырлық тарихи дерек көздерінде айдарын жалғастыра отырып, бүгін қазақтың тұңғыш тарихшысы, философы, ғұлама ойшыл Мұхаммед Хайдар Дулатидың атақты тарихи рашиди еңбегінде жазылған қазақтың біртуар ханы Қасым хан мен Сарайшыққа қатысты деректерді баяндайтын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Мұхаммед Хайдар Дулати 16 ғасырдағы көрнекті мемлекет қайраткері, ғұлама ақын, дипломат және әскери қолбасшы. Жетісу жеріндегі ежелгі Дулат тайпасы әмірлерінің ұрпағы. Оның толық аты жөні Дулат Мұхаммед Құсайын ұлы Мырза Мұхаммед Қайдар. Мұндағы Мұхаммед Қайдар өз аты, Мұхаммед Құсайын әкесінің аты. Мырза текті әулеттің тұқымы екенін білдіретін атау. Дулат шыққан тайпасының аты. Мұхаммед Хайдар Дулати 14-16 ғасырлардағы орталық Азия аумағында өмір сүрген халықтар мен олардың мемлекеттері туралы тарихи, этнографиялық, географиялық сипатта мол мағлұматтар жинап, атақты тарихи рашиди еңбегін жасады. Бүгінде Қасым ханға сол тұстардағы қазақтардың өмір тіршілігіне де тоқталады. Сол кезеңде Керей ханның ұлы Бұрындық біраз уақытқа дейін өз ордасын Сарайшықта ұстаған. Ал Қасым сұлтан елдің оңтүстігінде орнығып, Мұхаммед Шайбанидің шабуылдарына қарсы тұрып, зор беделге ие болады. Бұл жөнінде тарихи рашиди еңбегінде Бұрындық Сарайшыққа тұрақтады, ал Қасым хан одан қашық болу үшін Моғолстан шекарасына қарай көшіп, Қаратал мекенін таңдап алды деп баяндалады. Сондай-ақ тағы бір дерек көздерде сол жерде Қасым хан дәрежесін иеленбесе де, оның билігі үстем болғаны сонша, ешкімде Бұрындық хан туралы ойламады деп Қасымның билігін нығаюын көрсетеді. Қасым хан 1511 жылы Қазақ хандығын толық өз билігіне алады. Шайбани әулетін жеңген соң, олармен келісімге келіп, ол қайтадан батыс бағытқа назар аудара бастайды. 1519-1520 жылдары қалың әскерімен ноғайларды еділден әрі ығыстырып, Сарайшықты кері қайтарып, қазақ мемлекетінің астанасы жасайды. Бұл жөнінде тарихи рашиди шығармасында ол өз билігін бүкіл Дешті Қыпшаққа таратты. Оның қол астында миллионға жуық халық болды. Жошы ханнан кейін ешкімде ол сияқты күшті бола алмады. Әскерінің өзі ғана 100 мыңнан асты деп жазады. Бұл айтылған деректерден Қасым хан дәуірі қазақ хандығының күшеюі мен нығаю дәуірінің бастамасы болғандығын көрсетеді. Қасым хан 1521 жылы дүниеден озып, осы Сарайшық қаласында жерленген. Бұл дерек жөнінде толығырақ айдарымыздың келесі санында таныса аласыздар. Назарларыңызға рахмет.